24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нөгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минут аралықта мен және менің әріптестерім сіздерді мәдени өмірдегі басты жаңалықтармен таныстыратын боламыз. Астанада «Дарындар әсерлілігі» атты концерт болып өтті. Бұл кеште көпшілік алдында атаңызға айналған Солистер академиясы камералық оркестрі өнер көрсеткен болатын. Биыл еліміздің үздік ұжымдарының бірі саналатын Солистер академиясы өзінің 20-шы мерейтойын атап өтуде. Қазақ ұлттық өнер университетінің органзалында оркестрдің жоспарланған концертінің бірі өткізілді. Я вообще была первым концертмейстером. Мен осы оркестр мемлекеттік болмай тұрып, жиналып жатқанда, бірі бір жарым жылдай оның алғашқы концертмейстері, алғашқы негізін қалаушысы болдым. Бұл 93-ші жылдары болатын. Қарап көріңізші, қанша жыл өтті. Жалпы жақсы музыканттар өте көп болатын. Бұл кештің концерттік бағдарламасында Моцарт пен Мендельсонның ұлы туындылары шырқалды. Концерт шымылдығын шекті аспап оркестріне арналған симфония үйлену той марштарының патшасымен ашылды. Бұдан кейін музыканттар оркестрімен номер 3-ші скрипка концертін және концертанты симфониясы. Сонымен қатар, ұлы Моцарттың авторлығындағы скрипка және альт концерттерін орындады. Дирижерлық рөлді өзіне алған оркестрдің басты дирижері Бақытжан Мұсағаджаева болды. Солистер академиясы болғандықтан барлық солистер орындаушылар бізде. Біз өз күшімізбен концертті ұйымдастыруға тырысып бағудамыз. Әрине, бізбен атақты музыканттар сахнаға шығады. Олардың арасында әлемге әйгілі белгілі музыканттар да бар. Алайда біз әрине ештеңені күтпей, әзірлігімізді жоғалтпас үшін әрқашан көп ойнауға тырысамыз. Бұл кеште елордалық көрермендер алдында екі солист, белгілі скрипкашы Асқар Дүйсенбаев пен жас болса да өзінен зор болашақ күттіретін музыкант Павел Романенко өнер көрсетті. Ал ұжымның шығармашылық жоспарына келер болсақ, оркестрдің шындығында алға қойған мақсат жоспарлары өте керемет. Музыканттар жақын арада туған елі Қазақстанның барлық аймағын гастрольдік сапарлармен аралауы әбден ықтимал. Сондай ақ таяу уақытта Солистер академиясы Париж, Мәскеу және Италияда өнер көрсетеді деп жоспарланып отыр. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Ицхар Паткиннің кезбе шымылдық көрмесін Америка көрме алаңдарының біріне шығарып, көрсетуі керек деп нығайтуға болады. Ол бұған лайық. Бұл Израильде туып, ақшта еңбек етіп келе жатқан суретшінің 30 жылдық еңбек жолындағы барлық монументалды жұмыстардың басын біріктіретін аса ірі ретроспективаларының бірі. Ол былтыр Тель-Авив өнер мұражайы мен Твендегі ашық мұражайда ашылып, енді міне Норт Адамстағы Массачусетс заманауи өнер мұражайына жетіп отыр. Суретшінің әңгімелеуіндегі кескіндемелік тарихпен жабылған шымылдықтың боялауының алуан түрлігі мен шыңдан жасалған бірнеше мүсіндердің астарында көрменің жүрегі жасырынған. Бенеленген шымылдықтарымен айнала қоршалған шытырман бөлімдерді жасауда Паткин қайтыс болған Кашмир өлкесінің тумасы Агой Шалид Алидің шығармашылығынан шабыт алған. Қабырғаға жазуын еске түсіретін бүтін қабырғаға бойлай жайылған шымылдықтары Шалидтің табиғат, махаббат, қаза мен қуғын мәтіндерімен толықтырылған. Суретші оның канцондарын оқып, оны өз перделеріндегі жинақталған шілтер шымылдықтарына түсіру үшін бір жылдай уақыты кеткен екен. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында поляк джазы концерті өтпек. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.